Ассаламу алейкум, всем здравствуйте. Пукомбзе лангустина на пищерамзе. Сегодня мы будем готовить лангустины. Для этого нам понадобится 200 грамм лангустин, соль, перец, паприка, 2 зубчика чеснока, болгарский перец, желтый, зеленый, лимончик, карри и базилик. Пукомбзе лангустин 200 грамм керри, туз, паприка, чеснок, тонны челяры, болгарский перец, лимон, карри, spice expert на осели болады и базилик, райхон, куртулген райхон. Лангустинланы қанаға бажыратсайлы болады. Бұл лангустин уже қайнатылып, кейін мұзлетілген лангустин. Агер сілеге қайнатылмастан сразу мұзлетілген лангустин керей болады болса, үлі қызыл рәңді мұмиді панцирлары, үлі сері рәңді болады. Вот, улары сразу мұзлетілген лангустинді болады. Бүгін бізді де бірінші қайнатылып, кейін мұзлетілген лангустин болғанлығы үшін бізді бұны бүгін бірінші қобырып, кейін тұжыз қырамыз. Давайте тогда начнем. Мана керейлі нәрселан тәйлі болдым. Болгарский перец квадратный қырып оласылы, қоқлесейлі ұзынша тапке көрі. Лимонны данайларыны опташимыз, чеснок қымайды тоғырымыз. И яна битта нәрсені айтып өтмоқчыман, агар лангустин иле қайнатылмастан мұзлетілген болса, бірінші оны товаға су салып, ішіге тұз салып, 5-7 дақиқа давамында қайнатып отыру керек, кейін оны қуырсайлы болады. Мана случайымда бұл лангустинларны бірінші қайнатып, кейін мұзлетілгенлігі үшін, мен оны қайнатпаймын, сразу қуырысты бастаймын. Оливковое масло тәрізді ма? Осветленное оливковое масло. Давайте тогда начнем. Қыздырылген товаға чуть-чуть оливкового масла добавляем. Так, теперь мы добавим наш чесночок. Так. И можем сразу же добавить болгарский перец. А стена когда оторвала мне для вкуса. И туда же можем сразу же добавить наши лангустины. Теперь отдам полграмма. Бұны екі қыл ұсылды тәлісейлі болады. Бірінші ұсылы қардайымгеде традиционный способ. Сухой виноге 1 стакан и 2 стакан лимон соқыны қошасылады. И кейін тұшыз қаласылы. Бізі спиртті ішімдіклер ішмегенлігіміз үшін мен фақат лимон ва әзген суыны өзіде тұшыз қаламын. Бірден тез боледіген нәрсе ва жүді қан шырым болады. Қүті тарапламын яқшылап қоғыр барамыз. Әзгені қоғыр бардық, әндірекке туз ба паприканы шоғарамыз. Тәпке қорып. Әзгені карри. Біле вкусы. Этого достаточно. И чуть-чуть добавим сушеный базилик. Это тоже для любителей. Надо сушеный базилик в духан йокады. Все перемешиваем. Мой это вот янде вы можете потушить в сухом вине, в белом. Или в лимонном соке. Это кинчи варианты, будем халямс. Это лимонным зан оламсы. Масло разворамис. Не кисленький привкус больше нравится. Кинчи лимоном занять порции болады. Лимон де дымлашим масабабы. Бірінші қайнатылып, кейген мұзлетілген креветкаланы аз ген специфический запаха болады. Шуны кеп қызы үшін.
Ман лимонның суыды. Дым лимон. Yine az yine su koşamız. Все, теперь можем крышку закрыть и тушить. 10 dakikaça tuşit kılamız. 7 dakika öttü. Oldu bunu en çıkar vasiye boladı. Pişti. Tarilkaya sürürokka kalamızı. Ozgülü kalı gendi. Kırıp ezet valesi. Langustinlarımızı tayyor buldu. Bu krevetkalarni garniriga xohlagan narsalar qilsangiz bo'ladi. Bugun men faqat bolgarskiy perets qildim va pripravalari bilan. 7 daqiqa langustinlar uchun yetarli. Hammaga yoqimli ishtaha albatta qilib ko'ring.